Береке шағын ауданындағы Лихан Бөкейхан атындағы нөмірі 25-ші жалпы білім беретін орта мектептің құрылғанына биыл 5 жыл толып отыр. 9-құмақты өткен облыстық іріктеу ойыны осыған орай ұйымдастырылды. Барлығы 10 топ сайысқа түсті. Қатысушылардың жартысы ауыл балалары. Биыл мына ұлт көсемі Алихан Бөкейханов атындағы нөмірі 25-ші мектептің 5 жылдығына орай ұлттық спорттың 5 түрінен шаралар ұйымдастырылып жатыр. Соның аясында 9 құмалақтан сонымен орайластыра отыра біз облыстың аудандар арасындағы іріктеу ойын 9 құмалақтан өткізіп жатырмыз. Республикалық чемпионат біріншілікке. Жиын салтанатты түрде ашылды. Қатысушылардың арасында Назарбаев зияткерлік мектебінен келіп отырған Ерхан Ғаббас та бар. 9 құмалақты бастауыш сыныптан үйрендім. Теміртау қаласынан үйренген болатынмын. Мен барынша көп қатысуға тырысамын. Және де жетістіктерім өзіме ойымша бұл жетеді. Айта кету керек, іріктеу сайысынан өткен ұл-қыз қазан айының 1 мен 8 аралығында Семей қаласында өтетін чемпионатқа жолдама алады. Ақжүніс Мұқатай, Дамир Ескендіров, жаңалықтар қызметі.